Блумберг ақпараттық агенттігі әлемнің даму қарқыны ең тез 20 елін атады. Қазақстан бұл тізімде 11-ші болып тұр. Бұл жағымды хабар отандық ақпарат құралдарында желдей тарады. Мақала авторы Джошуа Робинсон Біріккен Араб Әмірлігінің Қазақстаннан бір сатығына үлгер екендігін, ал Колумбияның сәл төмен екендігіне тоқталады. 2015 жылы Қытай экономикасы ең дамыған мемлекетке айналмақ. Екінші және үшінші орындарды Филиппин мен Кения өзара бөліседі. Бұл екі елдің ішкі жалпы өнімі келер жылы 6%-дан асып жығылады деп күтілуде. Бүгінде сарапшылар Филиппиннің мұнай бағасының төмендеуінің басты бенефициарының бірі екендігі туралы айтуға кіріскен. Ал Кенияға келер болсақ, экономикалық өсімі жоғары қарқынға ие болған бұл ел кедейшілік пен жұмыссыздықтан құтыла алар емес. Алғашқы бестікке ішкі жалпы өнімі 5%-дық мөлшермен Үндістан мен Индонезияда кіріпті. Мақала авторының жазуынша, биыл бұл бестік әлемдік ішкі жалпы өнімнің 16%-ын қамтамасыз етеді. Ал ақш экономикасы болжалды 3%-дық өсіммен жоғарыдағы тізімнен тыс қалыпты. Ұлыбритания экономикасы да 2015 жылы 2.6%-ға артуы мүмкін. Германияның қаржы министрі Вольфганг Шойбле грек үкіметі уәде еткен реформалардың іске асырыларына сенімсіз екендігін білдірді. Бұл туралы Дер Шпигель басылымында Николас Блум жазады. Алекс Ципрас басшылық ететін гректің жаңа үкіметі мемлекеттік аппарат пен әлеуметтік шығындарды қысқарту және сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейтуді көздеген реформаларды орындайтынын мәлімдеген еді. Осыған байланысты Еуротоп ақпан айының соңында қаржылай көмекті ұзарту туралы шешім қабылдады. Яғни Афинаға тағы 4 ай мұрсат берілді. Гректің жаңа үкіметі халық арасында үлкен беделге ие. Мен Грекия билігінің салықтық қаржылық басқару ісін қолға алып, қойылған талаптардың барлығын орындайтынына сенім білдіремін деп неміс басылымына берген сұхбатында Шойбле Грекияның қаржы министрі Янис Варуфакис пен елдің премьер-министрі Алексис Ципрас туралы пікірінде білдіріп, оларды білімді әрі өз ісіне жауапты азаматтар деп мақтауды да ұмытпа. 2015 жылы Афины өз борышынан құтылу үшін 21 миллиард евроны төлеуі тиіс. 2008 жылдан қаржылық дағдарыстың кесірінен Грекияның ішкі жалпы өнімі 25%-ға дейін азайды, ал халықтың табысы 40%-ға қысқарды. Германияда дефляцияның орын алғаны туралы Телеграф газетіндегі мақаласында Питер Спенс жазады. Еуропалық одақтың талаптары бойынша бекітілген тұтынушылық бағам Германияда 2015 жылдың ақпан айында 0.1%-ға төмендеді. Германияның федералды статистикалық басқармасының деректері осындай. Ел экономистері бұл төмендеудің қаңтар айындағыдай 0.5% көлемінде болатынын күткен еді. Ал Германияда алғашқы дефляция 2009 жылдың қыркүйек айында байқалды. Солай бола тұрғанымен ұлттық стандарттар бойынша елдегі бағамдар 0.1%-дан артқан көрінеді. Жарияланған бұл ақпараттар Германиядан бастап Италияға дейін валюталық блоктағы мемлекеттер үшін дефляциялық қауіп-қатерлердің азайғанын білдіреді. Бұл елдер Еуропалық орталық банктің шектеулі жұмыс арту бағдарламасын іске асырғалы отыр деп жазады Питер Спенс. Дегенмен жекелеген елдерде дефляция қаупі біраз күшейді. Мысалы, Испанияда тұтынушылық бағам ақпан айында жылдық көрсеткіш көрсеткішпен салыстырғанда 1.2%-ға төмендеді. Әрі жыл ішіндегі деректермен салыстырғанда осы айда Италияда бағалардың өсу құбылысы байқалды. Бақуатты ғұмыр кешуді көздеген жүздеген мың венгрлер соңғы жылдары өз отанын тастап Еуроодақ мемлекеттеріне ағылуда. Олар негізінен Ұлыбритания, Австрия мен Германияға қоныс аударып жатыр деп хабарлайды Евроньюс. Эмигранттар тұрмысын жақсартумен қатар өздерінің құқы мен еркіндіктерінің де шектелмегенін қалайды. Екі баланың әкесі Петер жиһаз фабрикасында жұмыс жасайды. Туған Венгриясында ол дәл осы кәсіппен айналысқан еді. Бірақ Лондондағы оның әрбір жұмыс сағаты 4 есеге қымбат. Бірақ Ұлыбританиядағы тұрмыс қымбат, дейді Петер. Отағасы Венгрияда да дәулетлер қатарында болғанын айтады. Туған жерімізде таршылық көрмегенімізбен балаларымыз ел көрсін, жер көрсін деп осында келдік, дейді ол. Венгрия Еуроодаққа 2004 жылы қосылған еді. Алғашқы 5 жыл алаңсыз өтті. Бірақ 2009 жылдан бастап венгрлер басқа елдерге көше бастады. Алғашқылары дағдарыстан құтылып жұмыс табуға тырысты. Бірақ олардың өздерін жұмысшы ретінде санап, өздерін иммигрант санатына жатқызбады.